жоқтау айту күнәме? Жалпы енді біздің дәстүрімізге келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар. Әр елдің дәстүрі шариғатқа қайшы келмесе, оның ешқандай өрескелдігі жоқ дейді. Ал енді жоқтауға келетін болсақ, жоқтаудың түрі бар. Егер ол жоқтау шариғатымызға сай болып жатса, мысалы үшін Аллаға сыйынып, елді сабырға шақырып айтылып жатса, Алладан күнәнің кешірілуін, сол марқұм болған адамның күнәсі кешірілсін, Алла кешіре гөр десе, оның артықшылығы жоқ. Егер ол жоқтау адамдарды жылатып, туыстарының жүрегін езіп, қайғының үстіне қайғы салып жатса, әрине ол дұрыс емес. Ал енді біздің шариғатымызда жалпы қайтыс болған кезде адам баласы шектен шығып жолауға тыйым салады. Шашын жұлып, бетін тырнап деген сияқты тіптен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде бар. Кімде кім осы бетін тырнап, шашын жұлып, киімін жыртып жылайтын болса, ол бізден емес деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Жалпы адам баласы Алладан келген. Қазақ халқы осылай түсінген. Және ол Аллаға қайтады. Бізде адам өлді деп айтпайды, адам қайтыс болды деп айтады. Келген жеріне қайтты. Біздің бір үлкен биіміздің баласы қайтыс болған кезде көңіл айтуға келген адамдар көңілді былай деп айтқан екен. Биеке аққу қайда кетті демеңіз, аққу көлге кетті. Көл қайда кетті демеңіз, көл шөлге кетті. Бала қайда кетті демеңіз, біздің баратын жерге кетті деген екен. Сол сияқты әрбір істің өзінің жағдай мүмкін жаңағы рұқсат берілген жері бар, тыйым салған жері бар, жоқтау да сол сияқты. Егер де ол адам Аллаға сыйынып, Алла күнәсін кешір, еліме сабыр бер, артылына жақсылық бер десе, оның ешқандай артықшылығы жоқ. Енді ол Аллаға тигізіп, мені неге алмадың, неге пәленшені алдың десе, әрине ол дұрыс емес шариғатымызда.